Мә, бүгін дейтін, мә, Делиндер маған бүгін анау огородты тазалап қой деп еді. Мә, ұмытып кетіппін ғой. Так, барайын енді. Ё-моё, не істеп жүр? Е, Житель, не істеп жүрсің, ау? О, Ринат, қалайсың? Е, Еркош, сен ба? О, че там, қалай жағдай? Е, жақсы, че там? Е, не істеп жүрсің? Арам шөптерді жұлып жүрсің ба? Иә, табиғатты тазалау, сол нормально болып жүргенбіз ғой. О, жаңбыр жауып кетті. Е, е, жүр, жүр, үйге кір, үйге кір. Мә, ана погода қалай қалай бұзып кете береді. Кір үйге, родной. Ё-моё, е, не жаңалық? Қашан келгенсің базардан? О, кеше келгем, кеше келсем, ұйықтап қалыпсың. А, сен, бәсе, сен өзің былай кәдімгі ерекшесің ше. Қарашы, төбеңде «Еркош» деп екі жазып тұрады, базар жоқ. Қазір мен погоданы бір дұрыстап жүрейін. Е, жүр, болмаса сен менің қасымда әңгіме айтып қайт. Е, мен айтпақшы, білесің ба, Ютубқа оралдым ғой. Қой, қайта оралдың ба, не? Иә. Е, базар жоқ, давай көтеріліп кетеді тез тез. Е, құдай қаласа енді. Жүр, кеттік, екеуміз огород тазалаймыз онда. Мә, ауылда ешкім жоқ па деп едім, ана жительдермен әңгімем вообще жараспайды ше. Сен біле, енді екеуміздің ортақ темаларымыз бір ғой. Ә, давай видео түсірейік онда бүгін. Е, давай, қандай видео түсіреміз? Көреміз ғой, қазір видео бастай берейік та. Хей, бәріңе сәлем, достар! Сіздермен бірге бұл мен, Ринат. Че там, қалайсыңдар, достар? Және бүгін менің қасымда Житель Еркош. Хей, бәріңе сәлем, достар, қалайсыңдар? Иә, Еркош, Еркош екеуміз қазір біздер, достар, огород. Е, че там, Еркош, әңгімеңді айта бер. Әңгіме оны, е, әңгіме, ешқандай әңгіме жоқ ол. Ары бері. Е, Ринат, сен үйленбейсің ба? Үйленгенде, е, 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 керек емес, ана жақта тұра берші сен. Кет, құр ары жаққа қарай. Осы мотыгамен істеу керек ондай мына тірліктер. Үйленгенде негізі пока қыз жоқ енді. Е, қыз болса үйленген. Сен не сұрақ қойып жатрсың? Е, басқа сұрақ қойсайшы. Мә, сен көрмегелі бір 7-8 ай болды ау. Басқа? Басқасы, мен үйленейін деп жатырмын скоро. Қой, сен үйленейін деп жатрсың ба? Е, кәні, қызыңды таныстырсайшы. А, қой, керек емес. Ай, Житель, қуасың ба? Сен менен қызғанбайтын шығарсың маған. Ай, мен сенің қызын тартып алмаймын, уайымдамайсайшы. Ой, ой, сосын көрсете беремін, үйленейік та бірінші. Е, жарайды. А, мен онда қазір мына жақта тез тез жинап тастайын онда. Житель, ары тұр. Иә, достар, менің бүгін үшінші видеом осы арнадағы. Күнде видео шығарамын, достар. Иә, күнде видео шығарамын деп шештім. Мені танып жатқандар, если что, достар, ана арнаға тіркеліп отырайық, достар. Иә, әрине, бұрынғыдағыдай, достар, біздерде видео күнде шығатын болады. Е, Житель, мен біттім. Сенде кузницаңда не бар ма, сандық бар ма? Пока мынаны сала тұрайыншы. Бар, бар, жүрсей. Болды, қазір сенің кузницаңа барайық. Е, біле, кешегі өзбек қай жаққа кеткен? Е, Житель, кешегі өзбек қай жаққа кетті? Ой, білмеймін, ол қай жаққа кетті. Қандай өзбек? Ай, кеше Жамал дейтін өзбек бар еді ғой. А, Жамал ака ма? Ой, Жамал ака бүгін қалаға кетті, айлығы түсіпті ғой. А, ол бір жақта жұмыс жасай ма? Не жұмыс жасайды ол? А, сол огородта ғой, поля ғой, поля, қауын, қарбыз, короче, сезон ұра береді ғой. Қауын, қарбыз болғанда, ол жазда емес па? Қазір көктем енді болып жатыр ғой. Жарайды. Е, Еркош, сундукта мылтықтар тұр ғой, е. Страховка ғой, страховка. Страховка деген не? Е, енді білесің ғой, Ринат, сен енді 7-8 ай ауылда болмадың ғой. Ауылға, білесің ба, жиі жиі монстрлар келетін болған. Монстрлар? Қой, ей, мен мақұл, жарайды, сәбіздерімді сала салайын. Мына кеше стройкада, кеше үй салғанмын ғой, стройканың заттары бар. Ева, револьвер бар, ё-моё, атып көрейік те. Житель, жүрсей. Ой, абайлашы. Кән, шық. Так, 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 достар, мына қараңдар, мына жақта, мә, қолыма мылтық ұстап ал. Қай заман, достар? Ух, ема, жаман атылады ғой, аға. Е, ат жүрмеші мені. Е, атпаймын, атпаймын, уайымдама. Мақұл, онда бұны сундукқа сала салайық. Ема, базар жоқ, достар. Е, мотыгамды да сала салайын онда. Е, жүр, кеттік үйге бар. Е, мотыгам ала салайыншы, осы қолым көрмейді екен ғой. Ей, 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 ұрма, ей, атсай ме? Е, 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 қуасың, ұрғанда бір ұрған қол атсамайтын шығарсың. Е, жарайды, Еркош, жүрші. Мен Ютуб хаусқа кіріп, кірдің ба сен осы мен 7-8 айда? Ой, жоқ, жаңа біраз, жаңа енді кірдім. Делинар кіргізбейді. Неге кіргізбейді? Ой, Делинармен қатты араласпаймын ғой, кезде сенімен араласамын ғой мен. Е, Еркош, жүр онда, мен сен жүр. Е, бір нәрсе ұрлап кетпе. Е, Делиндарға қара, қара бет болып қалмайын. Жарайды онда, Еркош, кел. Үйде не бар қазір? Үйде көрейінші. Үйде, біздерде үйде тас жоқ қой, аға. Өлә, ә, үйде еш, ей, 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 кетейік, құры. Ой. Е, сен ұрлығыңды әлі қоймағансың ба? Мен сені адам болды деп жүрмін ғой. Қойып қойшы, не не істедің? А, кешірші. Е, сен қуасың ба? Менде еще қазір выживание режим ғой. Жарайды, творческий режим ғой, өткеннен қоя саламын. Е, жүр, Ютуб хаустың ішінен таныстырайын онда мен сені. Жүрсей мына жаққа қарай. Ой, мына жақта дейтін Ютуб хауста. Жүр, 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 артынан жүр. Ой, Еркош. Е, міне, мына комната. Сен білесің ба анда компьютерлерді? Ойбай, біз өмірімізде бұндай нәрсені көрмегенбіз ғой. Көрмесең, вот, қарап ал енді. Е, жаңағыны айтып берші, мен отырайыншы. Айтып берші, жаңағы не тема болып жатыр? А, жаңағы монстр ма? Иә, монстр. А, короче, Ринат, сен кеткеннен кейін осы ауылға Өу. Сен ұрлықшысың ба, қалай? Қайтарамыз сосын. Ай, сол баяғы әдетіңе қайтадан басыпсың ғой. Ә, жарайды. Ә, айта бер жаңағыңды. Короче, 7-8 айдан бері Ершат Дейлиндар, Айшуақтардың видеосын қарап жүрсекші, ауылға монстрлар көп келеді. Содан қорқып жүр, в общем, қайта қай кезде келіп қалатынын білмеймін. Е, мен творческий режимді алып алдым, ал жедел айта бер. Короче, Ринат, монстрлар келеді деп айтып тұрмын ғой саған. Е, как раз сен ауылда барсың. Оларды бір келетін күні жақындап қал, если что, дайын отыршы, Ринат, мен қорқам. Хорошо. Болды, смело, родной. Смело жүре берсем, мен бар кезде мен как раз творческий режим бар қазір, бүкіл нәрселерді дайындап бәрін. Ой, қазір айыр, келген анда келгендерді айыра береміз ғой. Неге осы ауылда погода бұзылып кете береді? Соңғы күн мен кеткелі не болып кеткен өзі ауыл? Погода деген бұзылып жатыр. Достар, қараңыздаршы, погода деген жаман бұзылып кетеді. Жаңа да жаңбыр жауып кетті, қазір де жаңбыр жауып жатыр. Е, тағы бір нәрсе ұрлайын деп жүрген жоқсың ба, еу? Ай, жоқ, ей. Ой, жарайды, тұра берші, тұра берші, аяқта тұра берші. Сенің басың сыймайды бұл комнатаға кіруге. Е, достар, иә, жарайды. В общем, онда, достар, мен қазір бүйтейін: мына жақтан сундукқа шығарып, мен онда қару жарақ барлығын дайындап қояйын, достар. Если на всякий случай келіп жатса, соларға қарсы төтеп береміз деген ойдамын. Ненің дауысы шығып? Ей, жаңбыр әлі тоқтамаған ба? Еркош қаяқта? Житель, житель, не, тағы заттарын ұрлап кетті ма? Не қылды анау? Алды, бұрын сәл алаяқтығы бар еді ше оның. Ей, ей, ё-моё, ненан қан несі? Не қаннан бар? Өш, ей, Еркош, жедел, мынау житель, житель, ей, ема, видео қосылып. Достар, мынаны қараңдар. Жительсің, житель? Ё-моё, не болған мынаған? Не, ё, қан, қан ғой мынаның бәрі. Ема, достар, денем тітіркеніп жатыр, е. Да, ё-моё, мутанттар пайда болған ба, не? Ё-моё, достар, мынаны қараңдар. Ө, анау маған, ө, анау маған келіп жатыр ғой, достар, қорқып жатырмын мен. Так, достар, онда біздер қазір мына заттарды алып алайық. Биоприпас мен бағана дайындағаным бекер емес екен. Мә, ана жедел қайта ескертті ғой маған. Анада қолдарды қараңдар, а, атып жатыр ана зомби маған. Мә, достар, 6-7 ай мен Майнкрафт ойнамағаным, не болып жатыр? Мен қазір олармен қырылатын опыт ештеңе жоқ қой. Так, киініп алдым ба? Так, мынаны бүйтіп алайық. Хорошо, что яблоко алдым мен. Достар, кетіп шығайық. Ё, достар, мына точно Еркош, Еркош жительдің қаны ма, әлде басқа біреу ма? Еркош, не может быть, ана житель, менің досым житель, житель емес шығар, анау басқа житель шығар. Ей, житель, ұйықтап жатқан шығар. Жоқ, мә, достар, бірінші этажда шығар, может. Так, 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 жоқ қой мына жақта да. Ема, туалетте шығар, может. Туалетте де жоқ, прикиньте. Ё-моё, кім өлтіріп кетті оны? Ана мен, достар, мен ана сыртта жүрген есі ауысқан мутанттар деп ойламаймын оны өлтіріп кеткен. Ей, мә саған, еш, ей, кет, құрыш. Ё-моё, достар, не болып жатыр? Так, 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 кет, шығып кетіп қал, кетіп қалайық. Ё-моё, достар, ана зомбилар өлтіру мүмкін емес, өйткені есік жабық қой, достар. Бір басы істейтін адам өлтіріп кеткен ол жительді. Есік жауып қояйық. Мә саған, достар, мә, Майнкрафтқа келе салысымен қырылып. Менде тамақ жоқ қой еще, яблоко жей бермейтін шығармын. Так, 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 кет, мынаның бәрін өлтірейік. Мә саған, мә саған, кет, достар. Мыналарды бірінші өлтіріп, өлтіріп шығайық. Опа, ема, мыналар көп қой, аха. Кетіп өлтірейік. Опа, ема, мынау немене, бәле? Шошқа, шошқа ма анау, паук па? Ей, Ё-моё, достар, паук, мә, қалай қалай болып кетті? Бұндай да бар ма, не, шошқа пауктер? Ой, ё-моё, е, мыналар кәдімгі көбейіп кетті ғой. Е, бастықтарың не, шығарыңдар, е, бастықтарыңды. Бұлардың бастықтары бір ақылды біреу болып тұр ғой. Опа, так, так, кетіп қалайық, достар. Мына жақта зомбилар деген қаптап кетті, достар. А, жетеді, достар, жителге жалко, жител азанда. Қараңдар, достар, біздер мына жақта огород егіп бірге жител сен ба? Ойбай, мына зомби қуалап жүр ғой мынаның бәрін. Достар, мынаның барлығын қазір тазалап өлтіреміз. Так, жоқ па? Мен жаңа, достар, даладан зомби мут, опо, кім жаңа, аты не еді, не жүр ғой, мут, эндермен паукты өлтіреміз. Зомбилар, достар, қаптап кетті. Жүре берейік былай қарай. Может, кездесіп қалармыз несін. Е, мына, мә, достар, мына зомбилар жаман ақылды ғой, мыналар атып жатыр мені. Опа, атып, кет, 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 кетіп қалайық, достар. Мынаның бәрі жол. Мә, достар, мен о енді ол жителді өлтіріп тастаған адамды қаяқтан табамын? Точно оны адам ба өлтіріп тастаған? Мыналар өлтірді деп айтпаймын да, мына топас, мына топастарды. Е, өлә, оғым бітіп қалды ма, не, менің? Е, бәсе, оқта, кеттік, кетіп қалайық, ютуб хаусына жетіп қалайық. Достар, мыналар көп, мыналар, мен жалғыз өзім жете алмаймын. Қанша менде патрондар аз қалды еще. Мыналар әжептәуір. Ей, ненің дауысы шығып жатыр? Достар, қараңдар, зомбилар көп мына жақта. Жарайды, мен ютуб хаусының ішіне кіріп кетейін, достар. Так, уф, ё, достар, мен қорыққанда ұйқым келетіні бар еді, достар. Анадан кейін бірақ қалай ұйықтаймын мен? Е, ана қарасаңдаршы, ана жителді. Так, сундукқа салып тастайық, достар. Надеюсь, кіре алмайды ешкім ютуб хаусқа. Есік барлығын құлыптадым. Мынаның бәрін қазір біздер қойып тастайық сундуктың ішіне қарай. Ровно сыйды. Уф, ё-моё, достар, жата тұрайыншы енді мен. Мына не? Ей, Рино. А, ема, пауктың несі? Үш, е, сен кімсің, е? Ей, мен Маскменмін. Жедел досымды көргің келе ма? Е, босат, е, жындысың мен. Е, сен не, есік бәрін құлыптап тастап едім ғой, қалай кіріп кеттіңдер, еш? Ей, не қыласың оны? Ей, Дейлин мен Айшуақты қаяқта? Маған тауып бер соларды. Ей, мен білмеймін олар қай жақта екенін. Қалаға кетіп қалған едім, қуасың ба? Ауылда жалғыз өзім жүрмін ғой, менде нең бар? Көптен бері сені күтіп жүрген болатынмын. Кезі келді, мен сені қазір өлтірем. Е, қумашы, жынсың ба, өлтірген іс. Е, житель, ё-моё, не болып жатыр, достар, мына жақта? Ё.